Бұл Дархан Дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Бұл Қазақстандағы ең танымал курорт десем, қате емес. Себебі жазда Бурабайдың жағажайларында тіпті орын таппайсыз. Бүгін мен Бурабайда оқжетпес шыңына шығуым керек еді. Нұсқаушылармен, арнайы қондырғылармен, бірақ табиғаттың өзінің жоспары бар. Жаңбырлы күні өкінішке қарай тауға шығуға болмайды. Бұл қауіпті. Сондықтан сүйікті курортта жаңбырлы күнде не істеуге болады? Бүгін сол жайында. Екі мың жиырма төртінші жылдың басынан бері Бурабайға 578 мыңнан астам адам келді. Бұл өткен жылдың осы кезеңінен 15%-ке артық. Келушілердің негізгі саны дәстүрлі түрде жаз айларына сәйкес. Жаздың аяғына және жиі жауған жаңбырға қарамастан курортқа деген қызығушылық түскен жоқ. Туристер Қазақстанның түкпір-түкпірінен, тіпті шетелден келеді. Мен сіздерге сүйікті курорттағы туризм жайында бұған дейін де бірнеше мәрте айттым, көрсеттім. Ал бұл жолы сапар Ақмола туристік орталығы ұйымдастырған ақпараттық тур аясында Бурабайды зерттейтін боламын. Мақсат айқын, аймақты таныту. Бұл Бурабайдың негізгі көлі Бурабай көлі, ауылдың ортасында орналасқан. Осы жердегі қайық станциясынан біз 2 сағаттық су үстіндегі экскурсияға шықпақпыз. Негізгі мақсат Кенесары үңгіріне жету. Бағасы ересектерге билет құны 3500 теңге, балаларға 6 жасқа дейін тегін. Бурабай көлінің жағасында бірнеше қайық станциялар бар. Біз келген дәл орталықта орналасқан. Кабинердің алдында міндетті түрде осындай арнайы жилетке киесіздер. Бұл негіз, себебі қауіпсіздігіңіз. Сондықтан осылай жақсылап тартып алыңыздар. Сонымен қатар өзіңізге және айналаңыздағыларға жағымды және қауіпсіз демалысты қамтамасыз ету үшін қозғалыс кезінде бір жерден екінші жерге ауысуға болмайды. Және қабырғаға сүйенбеңіз, басыңызды борттан шығармаңыз. Су бойымен серуенге міндетті түрде өзіңізбен, әсіресе жаңбырлы күні судан қорғайтын осындай арнайы киім, жылы киім, тіпті бас киім алсаңыз да артық болмайды. Енді күн жылы кезінде әлде қайда жайлы шығар бұндай серуендер. Өзінің сұлулығымен туристер арасында танымал Бурабай көлі қолайсыз ауа райында толқын қуады. Ауа райы нашарлаған кезде су қоймасы мінезін көрсете бастайды. Бұл суда серуенді сәл ыңғайсыз етеді, бірақ бұлтты күндер көлдің көрінісі ерекше әдемі. Қасиетті Бурабай көлімен біз кетіп жатырмыз. Бурабай көлі, бұл көл болмаса бұл жер табиғат осыншама бола ма? Болмайды. Жастар, жігіттер, қыздар, көк аспанға шарықтаған майлы қарағаймен, ақ жілек таппақ қайынмен, тау тастармен жүресін тауып тұр. Барлығы бір сән арнасында. Біз баратын жерге дейін көл бетімен шамамен 40 минут. Экскурсияға гид қызметі кіреді. Ол жол бойы аймақтың көрікті жерлерімен байланысты әртүрлі аңыздар айтып, уақыттың қалай өтіп кеткенін байқамай қаласыз. Сархан үңгірі туристік соқпағы демалушылар арасында танымал бағыттардың бірі болып табылады. Үңгірге екі жолмен жетуге болады. Біз қолданған жеңіл нұсқа, яғни көлдің оңтүстік жағасына қайықпен жүзіп келіп, содан кейін қысқа хайкинг. Екінші әдісі сәл қиынырақ, Абылай хан алаңынан жаяу жүру. Кенесары үңгіріне апаратын соқпақтың бойында түрлі туристерге арналған демалыс орындары бар. Соның бірі осындай міне хан құрылтайы деп аталады. Жергілікті халық дәл осылай атайды екен. Бұл жерде тастарды алып ойып, орындықтар мен үстел жасап қойған. Барлық бағыт қарағайлы орманның ішімен өтеді. Бұл ағаш курорттың мақтанышы. Қарағай ерекше әдемілігі әрі емдік қасиеттерімен туристерді тартады.
Бұл соқпақтың жалпы ұзындығы, егер Абылайхан алаңынан Кенесары үңгіріне дейінгі қашықтықты есептейтін болсақ, 5 шақырым аясында, бірақ көлдің үстімен келгенде сіз әжептәуір жайлы, сонымен қатар бұл жерде орманның ішімен тек 800 метр ғана жүресіз. Және мына жерде шағын жоғарыға көтерілу бар, тауға мінесіз, бірақ ол жерде ыңғайлы баспалдақтар жасалған, сондықтан міндетті түрде келіп көріңіздер. Кенесары Қасымұлы ел тарихына соңғы қазақ хан ретінде енді. Ол Қазақстан тәуелсіздігін жандандыру үшін күрестің бастауында тұрып, осы іске бүкіл өмірін арнады. Бір мың сегіз жүз екінші жылы осы Бурабай баурайында дүниеге келген. Осы жердің тумасы, аң аулап шаршағанда өз батырларымен осы жерге келіп демалған деген аңыз бар. Осы жерде аң аулап, осы жерді жақсы білген. Үңгірдің тереңдігі 4,5 метр, ал ені 3,5 метр. Үңгірдің тереңдігінде от жауға болатын орын бар, түтін мұржасы, тіпті өз үрлегіші де бар. Көлем бойынша 8 қанатты киіз үйге ұқсайтын үңгірге тас баспалдақтар, әрі қарай ағаш баспалдақтар апарады. Ал үңгірдің алдында шағын алаң бар. Ол жерден орман мен көлге әдемі көрініс ашылады. Бұл жерден Бурабайдың қарағайлы орманына керемет көрініс ашылады. Қараңыздар, қандай жасыл желек. Ал жаңбырдан кейін тіпті өте тамаша ауан сезінесің. Бұл бағыт тарихи сипатқа ие. Экскурсия барысында қалық қаһарманының өмірбаянынан көптеген қызықты фактілерді білуге, сондай-ақ сол кездегі түрлі оқиғалармен егжей-тегжейлі танысуға мүмкіндіктер бар. На пещере можно сказать, не был. Үңгірде бұған дейін болған жоқпын. Мен үшін керемет әсер. Кез келген ауа райында саяхаттау керек. Жаңбыр жамылғасы, қайық және ең маңызды көңіл күй. Ислам айна главный настроение. Егер сіз Бурабай көліне баруды жоспарласаңыз, Кенесары хан үңгірі бағыты бойынша жүру мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Бұл бірегей туристік жол тек керемет көріністерді ғана емес, сонымен қатар аймақтың тарихи мұрасына енуді ұсынады. Соқпақпен серуендеу сізге осы жердің мәдени және тарихи маңызы туралы көбірек білуге, сондай-ақ көркем пейзаждардан ләззат алуға мүмкіндік береді. Курортқа саяхат жоспарлағанда бұл бағытты қосуды ұмытпаңыз. Бурабайға келіп, міндетті түрде дәстүр бойынша Ботай мәдениетіне арналған ашық аспан астындағы мұражайға келу керек. Бұл жерде жартылай жер астындағы 7 үй бір-бірімен осындай міне туннельдер арқылы жалғасқан. Ботай Бурабай мұражайы 2017 жылы Астананың 20 жылдығын мерекелеу аясында ашылды. Ботай қонысын алғаш рет 1980 жылы археология профессоры Виктор Зайберт қазіргі солтүстік Қазақстан облысында Айыртау ауданында Ботай ауылының маңында ашқан болатын. Бір қызығы, бұл мәдениет қазіргі Қазақстан аумағында жылқыларды алғашқылардың бірі болып қолға үйреткендер. Барлық тұрғын үйлер Ботай мәдениетіне тән. Кешенге кіру үшін мұнда ботайлықтар сыртқы киімдерін, қару жарақтары мен құралдарын қалдырады. Ғалымдар құрылымның бұл түрі қазіргі қазақ киіз үйінің прототипі деп санайды. Ботайлықтар жартылай отырықшы өмір салтын ұстанғандықтан көшпелі мал шаруашылығына ауысқан кезде осы тұрғын үйлердің негізінде алғашқы киіз үйлер ойлап тапқан дейді. Елді мекенді зерттеген 40 жылында осындай тұрғын үйлердің 200-ден астам қалдықтары табылды. Бізде 7 тұрғын үй бар. Ал ботайлықтарда бір-біріне қосылған үйлер саны 30-ға дейін жеткен.
Мұражайға экскурсия сіз кіру ересектер үшін 500 тенге, балалар үшін 300 тенге. Ал егер сіз экскурсия тыңдағыңыз келсе, тобыңыз кем дегенде 7 адамнан тұру керек. Сонда адам басына 1000 тенге болады. Сонда яқ 1500 тенгеге жеке экскурсия алуға болады. Жауын тоқтап, күн көрінді, демек тауға шығуға болады. Сүйікті бөлек тауға қарай мінеміз. Өзгерістерден бұл құбырлар бойында баспалдақтар болған еді. Қазір оларды алып тастап, әрине тозған баспалдақтарды қалыптына келтіруден көрі алып тастау ыңғайлырақ болғанға ұқсайды. Бұл жерде осындай шатыры бар демалатын жер пайда болған екен. Негізі бұрын ертеректе қойылған дүние сияқты, бірақ мен мүмкін байқамаған шығармын. Дегенмен бұл шатырдың жағдайы көңіліңе қаяу түсіреді. Құрметті туристер, қонақтар, Бурабайға келетін көпшілік, не үшін өз аттарыңызды осындай көрікті жерлерге жазып кетесіздер? Демалыс орындары ғана заманауи петроглифтерден жапа шегіп отырған жоқ. Сонымен қатар көркем және ерекше тастар мен жартастардың да жағдайы осы. Соқпақ бойында ағаштарға осындай міне қапшықтар іліп қойған, бұл жерге қоқыс жинайсыз. Менің ойымша бұл өте экологиялық шешім, және де бұл жерге келгенде өздеріңіздің арттарыңыздан жинап, табиғатты бірге сақтап қалайық. Бурабайдың әдемі табиғатына көрік беріп тұрған Бөлектау тауы туристер мен табиғат жанашырларын өзінің ерекше қайталанбас келбетімен қызықтырады. Басын жасыл желек, етегін әдемі көл ораған тау өңірдің нағыз інжу маржаны. Бурабайдағы менің ең сүйікті локациям деп осы жерді айтуға болады. Мүмкін бұл объективті емес шығар, дегенімен қараңыздар, қандай керемет. Шағын кеңес туристерге, бұл жерге күн батқанда келіңіздер, сонда тіпті тамаша көрініске куә боласыздар. Бұл жерге әсем табиғаттан әсер алып, есте қалар фотосуреттер жасап, керемет көріністерге куә болғысы келетін туристер келеді. Тау шыңы Бурабайдың баурайын жаңаша көруге мүмкіндік береді. Бір ескеретін жағдай, бұл жерде ар жағына қарасақ жар, ал көп туристер бұл жерде қауіпсіз ережелерін сақтамайды, сондықтан бір белгілі қоршау керек пе, сонда бір мәселені көтеру керек сияқты. Баршамызға мәлім, Бурабай ұлттық паркіне туристік жүктеме жыл сайын артып келеді. Демалушылардың негізгі ағымы мамыр-қыркүйек айларына тиесіл, ал шілдеде шарықтау шегіне жетеді. Развитие, конечно же, чувствуется. Туристік тұрғыдан оң өзгеріс сезіледі. Өйткені көптеген туристер, көптеген машиналар. Бұл аймақтың шынымен қызықты екенін, келуге және шынымен керемет сұлулықты көргісі келетіндігін және олардың көп екенін көрсетеді. Бірақ инфрақұрылым көптеген адамдарды қабылдауға дайын болу керек екенін түсінуіміз керек. Дәмханалар, жол қызметі болу керек. Негізінде аймақтың жолдары жақсы, бірақ автотұрақ орындары жеткіліксіз. Бірақ бұл табиғи мәселе деп ойлаймын. Не хватает парковочных мест, но мне кажется, это просто вопросы, так сказать, самой природы. Ағымдағы жылдың 7 айында саябақ аумағына 175347 автокөлік кірген. Әрбір үшінші көлік саябаққа орта есеппен кемінде 3 рет қайтып келеді. Келушілер санының артуы саябақтың экожүйесіне айтарлықтай әсер етіп отыр. Менің ойымша, ерекше қорғалатын аймаққа автокөліктердің кіруіне тыйым салу туралы ойлануымыз керек. Мысалы ретінде демалушыларға арналған электробастарды іске қосып, бұл мәселені шешуге болады. Әлемде кең таралған тәжірибе. Шынымды айтсам, мен бұрын Қазақстанда Швейцария сияқты орындар бар деп ойлаған емеспін. Табиғат пен таза ауа, бұл жерде әдемі емес нәрсе жоқ. Маған бұл жер өте ұнайды, және осы әдемі шексіздікке қарап, осы жерде қалғым келеді. Мен әлем осы жер туралы білгенін қалаймын. Бұл жердің әлі болашағы алда.
Бурабай Қазақстанның баға жетпес табиғи байлығы. Ол өзінің сұлулығымен туристерді тартады. Бұл аймақта туризмді дамыту маңызды, бірақ оны табиғатты қорғай отыра, қамқорлық жасай отыра іске асырған жөн. Экологиялық таза тәжірибелерді енгізу және қоршаған ортаға жауапкершілік болашақ ұрпақ үшін осы таңғажайып бұрышты сақтауға және оның ұзақ мерзімді тартымдылығын қамтамасыз етуге көмектеседі. Табиғатты қорғап, экологиялық таза саяхаттайық. Назарларыңызда болған Дархан дала жобасы. Келесі шығарылымда жалғастырамыз.